Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының students бүгін талқылайтын боламыз, яғни 69, 70, 71 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. 4-ші жаттығу exercise 4. Put the verbs in brackets into the past simple. Яғни жақшадағы сөздерді past simple шағында жазуымыз керек. Past simple'ның формуласы subject plus verb ed немесе verb to, егер дұрыс емес етістік болған жағдайда екінші формаға қоямыз, ал егердегі дұрыс етістік болған жағдайда етістікке ed жалғауын жалғаймыз. Hi Helen, сәлем Helen деді. How are you? Қалайсың деді. I'm fine. Мен жақсымын деді. I went to Sauron with my family last weekend. Мен өткен демалыста отбасымен бірге Сауранға бардым дейді. It's a beautiful ruined city. Өте керемет көне қала екен дейді. The Arabs built, яғни build'тың бізде өткен шағы built болады, built in it hundreds of years ago. Яғни арабтар оны 100 жыл бұрын салған дейді, Келесі, үшінші, we spent өткен жағы spent болады, spent төмен жазамыз. We spent the whole morning there. We walked around the city and we spoke to some archaeologists. They knew lots of things about Sauron. Олар Сауран туралы өте көптеген ақпараттарды біледі дейді, They told us that in the 14th century it was the capital of the White Horde. At lunchtime we ate a picnic outside in the sunshine. It was very quiet and peaceful. There weren't many people in Sauron, but we saw eagles, horses, lizards, and cute tortoises exploring the ancient city. We had a really great time. Did you have a nice birthday? Right back soon, and Camilla дейді, Яғни осы сөздерді мұнда жазып шығамыз оқушылар. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5. Read the text in exercise 4. 4-ші жаттығудағы тексті оқимыз дейді. And correct the false statements. Дұрыс емес сөйлемді дұрыста дейді, яғни 5-ші жаттығудағы. Бірінші, Camilla went to Sauron yesterday. Camilla Сауранға кеше барды дейді. Яғни бұл өте қате жауап, Camilla текстте айтқан болатын өткен демалыста дейді, She didn't go yesterday. Ол кеше барған жоқ. She went last weekend. Ол өткен аптада барды. Келесі екінші сұрақ сөйлем. The English built Sauron. Сауранды ағылшындар соққан дейді. Яғни ол дұрыс емес. The English didn't build Sauron. Ағылшындар Сауранды құрған жоқ. The Arabs built it. Олар арабтар соқты дейді, Сауранды. Дәл сол секілді мұны сұрақтарға жауап береміз. Келесі 6-ші тапсырма exercise 6. Ask and answer as in the example. Сұрақ қой дейді және оған жауап бер дейді, Бұл жерде мен уже дайын қылып сұрақтарды қойдым, құрастырдым. Яғни тек қана сендер жазып аласыңдар. Did your dad read the book last week? Өткен аптада сенің әкең кітап оқыды ма дейді. Yes, he did, немесе no, he didn't. Did you listen to music yesterday? Сен кеше музыка тыңдадың ба дейді. Yes, I did. Дейді, немесе no, I didn't. Did you buy a DVD last month? Сен өткен айда DVD сатып алдың ба дейді. Did your family visit a castle last year? Сенің отбасың өткен жылы castle дегеніміз замок, замокқа барған ба дейді. Келесі 7-ші тапсырма exercise 7. Use the time expressions to write or say sentences about yourself as in the example. Time expressions дегеніміз уақыт, яғни істеулері, yesterday кеше, last night өткен түн, last Sunday өткен жексенбі, yesterday morning кеше таңертең дейді, 2 years ago 2 жыл бұрын, I went to the museum yesterday. Мен кеше музейге бардым деді. Дәл сол секілді мысалдар жазамыз. I watched TV last night. Мен өткен түні теледидар көрдім. I ate fish last Sunday. Өткен жексенбіде балық жедім. I got up late yesterday morning. I visited the castle 2 years ago. Деп осылай жазамыз. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8. Use these verbs to find out what your partner did last weekend. Қасыңдағы партнеріңмен өткен аптада не істегендіктерің жайында әңгімелеңдер. Мына етістіктерді қолданыңдар дейді, Яғни бұл жерде мен бірнеше сөйлем құрадым. Бірінші, did you eat fish?
сен балық жедің бе дейді. No, I didn't. Жоқ дейді. Did you study English? Ағылшын оқыдың ба? No, I didn't. Did you go out? Yes, I did. Did you read a book? Мына жерде қате болып кетті. No, I didn't болады, иә. Осылай жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 9-шы тапсырма exercise 9. Write a short email to your English pen friend. Яғни ағылшындық pen friend дегеніміз хат жазатын досың, иә. About what did you last weekend? Өткен аптада не туралы не істегендігің жайында әңгімеле дейді, хат жаз дейді. Ендеше бұл жерде мен мысал ретінде жаздым. Ким деген қызға арнап, иә. Бұл жерде аттарын өзгертсеңдер болады. Астына Айша деп немесе өздеріңнің есімдерін жазасыңдар. Hi Kim дейді. Сәлем Ким. How are you? Қалайсың дейді. I went to the National Museum with my parents last weekend. Мен өткен аптада отбасыммен бірге ұлттық музейге бардым дейді. We spent all day there. Біз күні бойы сол жерде болдық дейді, иә. In the morning we looked at some great pictures and statues. Таңертең біз керемет картиналар мен статуяларды көрдік дейді, иә. In the afternoon түсте I ate lunch at the museum restaurant. Музейдің ресторанынан біз түскі ас іштік дейді, иә. I enjoyed it very much. Мен керемет ләззат алдым дейді, иә. It was fun. Керемет көңілді болды дейді. Right back soon. Кездескенше Айша дейді, иә. Осылай жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 70-ші бет, бірінші жаттығу exercise 1. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. Бұл жерде бізде орындайтын жазатын тапсырма жоқ оқушылар. Барлығын ауызша жасаймыз, иә. Тыңдаймыз, яғни бұл жерде мұғалім тыңданып қосады және де қайталаймыз. How are you today, Sam дейді. Бүгін ауа райы бүгін қалайсың, Sam дейді. Much better, thanks дейді. Жақсырақпын, рахмет дейді. It's a pity you couldn't make it. Now she wasn't, she was ill. It's a pity you couldn't make it. Matt's costume was fantastic. Matt'ың костюмы өте керемет дейді. What was he дейді. I don't believe it дейді. Келесі екінші жаттығу exercise 2. The sentences above are from a dialogue between two friends. What is a dialogue about? Listen, read and check. Диалог не жайында дейді, иә. Ендеше жауап береміз. The dialogue is about a party. Яғни вечеринка жайында, иә, диалог. Оқимыз. How are you today, Sam дейді. Бүгін Sam қалайсың дейді, иә. Яғни бұл тыңдалымды мектепте талқылайды мұғалім, сол жерде тыңдасаңдар болады. Келесі үшінші тапсырма exercise 3. Read a dialogue. Диалогты оқимыз. How was Bob's weekend? Бобтың демалысы қалай өтті дейді, иә. Ендеше жауап береміз. Bob had a nice time at Mark's party at the weekend. Боб Марктың кешінде болды, вечеринкасында, иә, өткен демалыста дейді. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Find sentences in the dialogue which mean. Мына диалогта мына сөздерді тап, мағынасын тап дейді, иә. How are you feeling today дегеніміз ол how are you today деген сөз, иә. Бүгін қалай сезініп тұрсың өзіңді дейді. Келесі It was amazing дейді. It was great деген диалогта балама мағынасы бар, иә. I'm sorry you weren't there дейді. Яғни it's a pity you couldn't make it. Was it fun? Көңілді болып жатыр ма дейді. Яғни did you have a nice time? Уақытты жақсы өткізіп жатырсыңдар ма деп текстте жазылған. Және де you mustn't be kidding. You don't believe it. Осылай жазсақ болады оқушылар. Келесі B тапсырмасына say the sentences in exercise 1 in your language. Бірінші жаттығудағы сөздерді өз тілінде айтып көр дейді. Яғни біз бағанағы бірінші тапсырма айтқан кезде аударып кеткен болатынбыз, иә. Келесі 5-ші тапсырмада listen to the dialogue. Диалогты тыңдаймыз. Take rules and read it out. Яғни рөлге бөліп оқимыз. Mind the intonation. Интонацияға қойып оқиды екенбіз. Яғни бұл жерде оқушылар 5 емес 6 болады. 5-ші тапсырма ауызша, яғни тыңдаймыз, диалогты оқимыз, рөлге бөлбе. 6-ші тапсырмада your friend Сауле wants to find out how your weekend was. Act out your dialogue. You can use sentence in exercise 1 from the dialogue in exercise 2. Яғни бұл жерде біз диалог құрастырсақ болады кішігірім. Мысал ретінде осындай диалог құрастырдым.
Келесі бізде 71-ші бет оқушылар. Бірінші жаттығу. Exercise 1. Write as many professions as you can think it. Check with your partner деді. Бірінші жаттығуда біз профессияларды жазсақ болады, өзіміз білетін. Lawyer, яғни ол заңгер, я, доктор, дәрігер, photographer, ол суретке түсіруші, я, фотограф, actor, актер, dancer, биші, scientist, ғалым, musician, ол музыкант, я. Осылай жазсақ болады. Келесі екінші жаттығу. Exercise 2. What do you know about the people in the picture? Суреттегі адамдар туралы не білесің дейді. Which country was each from? Олар қай елден дейді, я. Who was a painter and writer? Кім? Who was a painter дейді. Яғни суретші кім болған, жазушы кім болған дейді, я. Which were their most famous works? Олардың атақты жұмыстары қандай жұмыстары, я. Listen, read and check. Тыңда және қайтала және белгіле дейді, я. Енді мына жерде жазамыз. Текст тыңдалым бойынша Lewis was a writer from Northern Ireland. His most famous work is The Chronicles of Narnia. Дәл сол сияқты Пабло Пикассо was a painter from Spain. Испандық суретші. His most famous work is a painting called Guernica. Яғни осылай жазамыз. Келесі үшінші тапсырма. Exercise 3. Use the words to write sentences about Lewis and Pablo Picasso. Осы сөздерді пайдаланып, Пабло Пикассо жайында және де Льюис жайында біз жазуымыз керек. Жазып аламыз, міне дайын тұр уже. Келесі төртінші тапсырма. Exercise 4. Think of a very famous artist in your country. Біздің еліміздегі атақты артисттер жайында жазамыз. In group, collect information using his or her name as a keyword. Write a short photograph about him or her. Think about it. Яғни бұл жерде де біздің еліміздегі атақты адамдар жайында біреусін алып, сипаттап жазсақ болады. Мысалы ретінде мына мен Жүзелханов дегенді алдым. Өздерің өзгертіп осының орнына жазсаңдар болады. Осымен оқушылар, бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.